Хей, достар, баршаңа сәлем. Жаңа бейнеге қош келдіңіздер. Арнада сіздермен бірге әдеттегідей мен Femto. Мен бүкіл видеомды Half-Life'қа жұмсайым деп шештім. Өткен видеодағы жақсы комментарийлер осы видеоға шығады, ал мен кеттім. Бүгін біз аңызға айналған Half-Life әлеміне қайта оралып, оның ең танымал ресми толықтыруы Half-Life Opposing Force ойынын 5 минутта талқылаймыз. Басты кейіпкер Гордон Фрименнен шаршағандар үшін бұл нағыз бомба. Уақытты созбай кеттік. Ойын бірден экшнмен басталады. Бұл жолы біз ғалым емеспіз, достар. Біздің басты кейіпкеріміз 22 жастағы Адриан Шепард. Оның отрядын Қара Меза, Black Mesa зертханасына бұйрықты орындауға жібереді. Бірақ не істеу керек екенін ешкім нақты айтпайды. Тек зертханаға жақындағанда, олар мінген тікұшақты өзге ғаламшарлықтар атып түсіреді. Шепард есін жығанда, жан-жағындағы жолдастарының бәрі қырылып қалғанын көреді. Ол кешін ішінде жалғыз қалады. Шепард алға жылжыған сайын зертхананың астан-кестеңі шығып жатқанын көреді. Оған қоса, мұнда Зен әлемінен келген құбыжықтар ғана емес, Райс X Х нәсілі деп аталатын мүлдем жаңа, электр тогымен ататын қауіпті мақұлықтар пайда болады. Шепард радио арқылы әскерилердің базадан қашып, эвакуацияланып жатқанын естіді. Ол соңғы тікұшаққа қарай тұра ұмтылады, бірақ дәл жете бергенде костюм киген баяғы жұмбақ Джимен оның алдындағы темір есікті жауып, Шепардты іште қалдырып кетеді. Әскерилер тапсырманы орындай алмаған соң, үкімет бәрін, соның ішінде тірі қалған әскерилерді де жою үшін Black Ops, қара жасақ атты элиттік тыңшыларды жібереді. Олар Шепардтың өзіне де оқ жаудырады. Ең сорақсы, Шепард бұл қара киімділердің Қара Мезаны жермен жексен ету үшін термоядерлық бомба әкелгенін біледі. Біздің капрал нағыз батыр сияқты бомбаны тауып, таймерін сөндіріп тастайды. Бірақ Шепард бөлмеден шығысымен Джиман қайта келіп, бомбаны өз қолмен қайта іске қосады. Демек, кешеннің жарылуы уақыт еншісінде қалады. Қашуға тырысқан Шепард ең астыңғы қоймада алып порталды және одан шығып жатқан ең үлкен босс Генворм, генетикалық құрт деген құбыжықты көреді. Ол жер бетін толық басып алмас үшін, Шепард оның көздеріне оқ жаудырып, химиялық қалдықтармен улап, жеңіп шығады. Дәл сол сәтте ядролық бомба жарылып, бүкіл Қара Меза күлге айналады. Бірақ Шепард өлмейді. Ол көзін ашса, Джименмен бірге ұшып бара жатқан белгісіз ұшақ ішінде отырады. Джимен оған, сенің тірі қалу қабілетің мені таңғалдырды. Сондықтан бастықтарымды сені өлтірмеуге көндірдім хан дейді де, Шепардты ештеңе айтпау үшін уақытша стазиске, шексіз ұйқыға жібереді. Ойын осымен бітеді. Достар, бұл толықтыру бізге көп нәрсені түсіндіреді. Джиманның өзі бұл апатты әдейі ұйымдастырып, соңында ізді жасыру үшін бомбаны өз қолмен жарады. Ал Шепард болса, әлі күнге дейін сол ұйқыда жатыр. Міне 5 минут ішінде бүкіл сюжетті шемішкеше шақтық. Видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Пікірге өз ойларыңды жазыңдар. Сіздермен бірге болған Femto, келесі кездескенше сау болыңдар.